403-ші есеп. Жай бөлшектерді салыстырыңдар дейді. Мен бөлік тақырыпты түсіндірген едім. Ол жерде егер бөлімдері бірдей болса, қайсының алым үлкен, сол үлкен. Бөл алымдары бірдей болса, қайсының бөлімі кіші болса, сол үлкен. Ал мына жерде бөлімдері де әртүрлі, алымдары да әртүрлі. Бірінші ортақ бөлімге келтірсек болады. Болмаса, мынандай мына қиылыстырып x сияқты қылып былай мына екеуін көбейтеміз, мына екеуін көбейтеміз. Егер мына екеуін көбейтінсі үлкен болса, үлкен белгі осы жаққа қарап тұрады. Мына екеуін көбейтінсі үлкен болса, үлкен белгі осы жаққа қарап тұрады. Енді көбейтеміз 20, 24. Демек мына жаққа қарап тұрады. Қайтадан тақырыпты қарап шығамыз. 18, 21. Значит, мына жаққа қарап тұрады. Міне қараймыз. Егер мына екеуін көбейтінсі үлкен болса, осы жаққа қарап тұрады белгі. Мына жаққа үлкен болса, мына жаққа. Мына жерде мен 24 үлкен, 21 үлкен. Енді 8, 112. Демек, мынау болады. Мына жақ үлкен. Мына жерде енді 4-сінде 7 жердегі 18, 77, 126, 153. Ой, 151 тағы да мына үлкен болады. Енді мына жақта 63, 96 тағы да мына үлкен. 29, міне 20 үлкен, демек мына жақта болады. 80, 72, 80 үлкен былай болады. 15, 40, сонда 40 үлкен мынау болады. 403-ші есеп осымен аяқталды.